Қазақстан теңге бағамын реттеу саясатына қайта оралуы керек. Мұндай мәлімдемені талап қолданбалы зерттеу орталығының басшысы Ошақбаев Рақым хабарлады. Орталық 5 ай көлемінде инфляцияға әсер ететін негізгі факторларды зерттеген, нәтижесінде ескі баға саясаты барысында елдегі экономикалық өрлеу мен іскерлік белсенділік айтарлықтай жоғары болғаны көрсетілген. Сондай-ақ 2015 жылға дейін валюта айырбасының инфляцияға әсері тіркелмеген. Дегенмен бүгінгі күні еркін айналымға жіберілген теңге бағамы инфляцияға тікелей әсер етуде. Сондықтан мамандар бірінші кезекте валюта құлмалылығын шектеу қажет дейді. Енді ескі жүйеге оралу туралы ұсыныс жақын арада ұлттық банкке жіберілмек. Мы перешли на парадигму так называемого инфляционного таргетирования. Инфляцияны таргеттеу саясаты Қазақстан экономикасына сәйкес келмейді. Бұл саясат дамыған елдерде ғана тиімді жұмыс істейді. Ал бізде валюталық табыстың 50%-ға жуығы мұнай экспортынан түседі. Мұнай бағасы құбылмалы екені бәрімізге мәлім. Сәйкесінше экспорттық табыс деңгейі де тұрақсыз. Мәселен, 3 жылда елдегі тиімді сауда балансы 4 есеге төмендеген. Мұндай тұрақсыздық теңгенің құбылуына әсер етпей қоймайды.